Иракта өлім жазасына кесілген Ирак және Левант ланкестік ұйымына мүше 38 содыр дарға асылды. Ең жоғарғы жаза елдің оңтүстігіндегі Насирия қаласында орындалды. Елзагна сәйкес экстремистік ұйымдарға қосылып, ауыр қылмыш жасағандар өлім жазасына кесет, немесе өмір бойына бас босандығынан айырылады. Алайда адам құқығын қорғау жөніндегі халықаралық ұйым бұған күмәнмен қарап, Иракта ланкестерге қарсы шешім шығаратыны сот істері көбіне заңсыз орындалады деп санайды. Бірақ елдің әділет министрлігі сотталғандардың өздеріне шығарылатын үкімге шағымдануға әргезде де мүмкіндігі бар дейді. Ресми дерек бойынша қазір Ирак түрмелерінде 10 мыңдаған содыр отыр.